Mesong timple көріп отыр. Немересі пиано ойындар ойнауда. Шал оған жоғарыға шығып, антеннаны жөндеуді ұсынды. Шал балаға антеннаны қай жаққа бұру керектігін айтып отырды. Бірде шалдың үйіне үлкен көлікпен бірнеше аңшылар келді. Аңшылар шалға қасқыр аулауға бара жатқандықтары туралы айтты. Аңшылардың көлігіндегі барлық қару-саймандарды көрді. Және қазір қасқыр аулау маусымы емес екендігін түсіндірді. Анасы баласына атасының қандай жақсы адам екендігін түсіндірді. Дастарханға шал келіп, барлығы дастархан басында кешкі астарын ішті. Шал отырған жерінде ұйықтап кетті. Ұйықтап жатып, он бір түс көрді. Шал түсінде ақ қас көрді және де өзінің балалық шағын көрді. Бала қоршау сыртынан анасына қарады. Анасы қоршаудың ішінде лақтарға сүт беріп, солармен ойнап отырды. Бала қоршау сыртынан анасына қарап тұрды. Анасының қасына келе алмады. Немересі ұйықтап қалған шалдың киімдерін шешіп, оны орындарына қойды. Теледидарды өшіріп, өз күртесін шешіп, шалдың үстіне жапты. Шал ұйықтап жатыр. Шал далада сақалы мен ортын алып, бүгінгі қой кезекке дайындалуда. Баласы анасына шалдың бұлыптылығын ұнатпайтынын айтуда. Шал өз ісін жалғастыруда. Анасы баласына өскенде тура осы шал сияқты болатынын айтты. Шал мен немересі қойлардың үстіне нөмірлер жазуда. Шал қой бағып жүргенде қалың тұман басып, ештеңе көрінбей кетті. Шал қойларын іздеп тұр. Ауыл тұрғындары дастархан басында немересі оларға келіп, атасының жоғалып кеткендігін айтты. Ашулы қасқыр аңшылар жүрген көліктің артынан қарап тұр. Көліктегі аңшылар қасқырды байқады. Аңшылар көліктен түсіп, қасқырдың артынан қуды. Адасып кеткен шал шылынып алу үшін от жағып отыр. Немересі атасын іздеу үшін ауыл тұрғыны келіп оятты. Ол екеуі келесі күні атасын іздеуге жолға шықты. Таппағандықтан қалған ауыл тұрғындарына келіп бірге іздеуді өтінді. Бірнеше ер адамдар атқа мініп шалды іздеуге шықты. Шал қойларды іздеп адасып, тілек ағашына келді. Немересі атасының бірнеше күннен бері табылмағандығын айтты. Шал ескі кесене басына келіп, сол жерде түнеуге шешім қабылдады. Ол ағаштардан от жағып, шылынып қалтасындағы бірнеше дәннен қоректенді. Шал кесене ішінде ұйықтап қалды, және де тағы да түс көрді. Түсінде өзінің балалық шағын және де қоршаудан кіре алмай тұрғанын, анасының әлі де лақтарды тамақтандырып отырғанын көрді. Анашым исірашшы деп жалынды, бірақ анасы оны қоршаудан кіргізбеді. Немересі мен ауыл тұрғындары әлі де шалды іздеу үстінде. Олар бірнеше өліп қалған баспаларды көрді, және өліп қалған аңшыны көрді. Бала қатты қорықты. Шал кесенеден шығып, атының жоқ екенін байқады. Ол өте қапаланып жылады. Қойларын жаяу айдап кете берді. Суықта қасқыр талап өліп қалған шоқының денесі табылды. Ол жердің барлығы қанғаласқан. Шал қойларды жаяу бағуға кетті. Анасы баласына үйге қайтуды өтінді. Бірақ баласы атасын таппай қайтпайтындығын айтты. Және де анасын көлікке отырғызып өзі кетіп қалды. Шал аңшылардың көлігін тапты. Ол жақтан өзіне қажет киімдерді киіп алып, қару-жарақтарын алды. Бірнеше қасқыр шалдың артынан қуып келеді. Шал оларға бір қойды сойып беріп, алшыларына тастады. Өзі қалған қойларды айдап қаша жөнелді. Қасқырлар қалған қойды талап жатыр. Шал шыбықтарды алып, оған жіп байлап, бірнеше қоршау жасады. Ол қасқырлардан қорғану мақсатында. Шал күннің батып келе жатқанын байқады. Және де ағаштардың ортасында қасқырларды күтіп отыр. Қасқырлар келген кезде ағаштарды шағып, отпен қорғанды. Қасқырлар шабуылдауда. Шал қасқырларды отпен қорқытты. Олар қашып жатыр. Қойлар мен шал оттың ортасында. Қасқырлар оларға келе алмады. Қасқыр бір қойды тісімен тістеп алды. Шал оны ұрып, қойды аман алып қалды. Қойдың ішінен қозыны алып шықты. Шал қозыны құшақтап, таңның атқанын, таңертең тиек ағашын қайта көрді. Ол өзінің адасып жүргенін және де бір жерді айналып жүргенін түсініп, қатты ызаланып жылады. Шал ашуланғаннан осы жерде қалуға және де осы жерде өлімді күтуге шешім қабылдады. Шал бір дөңгелектің ішіне кірді. Ол жерде өте қатты қорқып отырған аңшыны көрді. Аңшыға өзінің шал екенін айтып, екеуі сол жерде күтіп отырды. Аңшы мен шал қасқырлардан қашты, суға батты. Шал аңшыны құтқарамын деп, оған өзінің қойларын берді. Бала тілек ағашынан атасының қол орамалын көрді. Аңшы мен шал таулардың арасынан қашып барады, және де қойларды қасқырларға лақтырды. Шал аңшыны жерге лақтырды. Артынан өзі де қозыны ұстап бірге сырғанады. Шал қолына қозыны ұстап бірге сырғанап түсті. Және ол жерден аңшымен кездесті. Олар киімдерін шешіп, қасқырмен төбелесуге кірісті. Шал мен қасқыр ызалы жүздерімен бір-біріне кезекпен кезек қарап тұрды. Шал көздерімен қасқырды қорқытуға тырысты. Қасқыр кетіп қалды. Ауыл тұрғындары үйге қайтуда. Шал олардан осындай екендігін айтып, құтқаруын сұрады. Бірақ шалдың дауысын олар естімеді. Шал қатты ызаланды. Осы тұста баласы қайтадан іздейтіндігін айтты. Немересі атасын іздеуде. Немересі өлген қасқырларды және де кішкентай лақты көрді. Лақты қолына көтеріп алып, атасын іздеуге кірісті. Немересі атасы көріп оған жүгіріп, тұруын өтінді, бірақ атасы оянбады. Немересі тұршы деп жалынуда. Осы кезде шал тағы да түс көреді. Түсінде анасы есікті ашып, баланың өзіне келуін, қоршаудан кіруін сұрайды. Бала күліп, қоршаудан кіре бастайды. Осы тұста немересі шалға жалынып, тұруын өтінеді. Бірақ түсінде кішкентай бала анасының артынан еруде. Бала өзінің күртесін шешіп, шалды сүйрей бастайды. Осы кезде шал оянады. Ауыл тұрғындары оны көріп, барлығы бірге құтқаруға жүгіреді. Барлығы шалдың аман екендігін көргеніне қуанады. Бұны қарап тұрған қасқыр өз жөнімен кете барады. Қасқырдың артынан кішкентай баласы кетіп бара жатыр. Егер кино ұнаса, каналға жазылып алуды ұмытпаңыз.